Қайырлы кеш, Ирина. Кеш жарық. Ирина, сөздің шыны керектің бүгінгі тақырыбы газ қауіпсіздігі. Бұл айландауға не себеп болды? Бізде көбіне апат болған жағдайда ғана дабыл қағамыз, ал оның алдын алуға асыға бермейміз. Төтінші жағдайдың сабақ болуы сирек. Бұл тақырыпты көтеруге осы және басқа да жағдайлар себеп. Толығырақ сөздің шыны керекте. Көгілдір отыннан келген кесепат. Бір жерде от жанған кезде врачтар айтады ғой, қаны, миы бәрі қайнап кетті. Адам қолымен жасалған апаттың кесірі кімдерге тиді? Үш адам тірідей жанып кетті, үш балалар тірідей жанып кетті. Қайдағы условия? Қауіпсіздік шарасы қашан қолға алынады? Газовый трубаға қойған темір бағаналардың бәрі құлап жатыр. Бұл Алматы. Дәулет Кенебаев үйінде жарылған газдың кесірінен дүниеге келгеніне 18 күн ғана болған. Ұлынан, сүйікті жарынан, туған бауырынан, бірақ сәтте көз жазып қалған. Мына жерде үш жылым жатқан. Менге енді әлі кішкене дем алып жатыр екен, іш қозғалып. Бет ғана кепті де, үстінде көрпесі сақтап қапты. Жолдасым мына жерде жатты, ол қатты күйіп қалған. Мына жерде іші бауырым әлі тірі болған. Құйыншығының ортасында ойынап отырған жерінде тіл тартпай кеткен бауыр еті баласы арманы мен, ұйықтап шыққан күйі күйіп кеткен немересі әділ жанын, өз аттас келінін бірақ күнде жер қойына тапсырған Жанар Чаграева, апаттың адам қолымен жасалған дәлелдесем де әлі күнге кінәлілер жазасын алмай отыр деп ашынады. Себебі соңғы сот шешімінде кінәлі деп танылған екі азамат жазасын шартты түрде алды, дейді ол. Олар біздің районный соттың шешімін өздері самовольно бөліп, почему-то гражданский исктағы жаңағы шыққан ақшаны, моральный, материальный ущербтің ақшасын өздері доляға бөліп, өздерінің долясын төледі де. Даже олар өзі кінәлерін мойындап, кешірім сұрап тұрған емес. Ал бұл Жамбыл облысы газ құбырын жаңғырту жобасына наразы жұрт шу шығарғанын. Айтуларынша, жарнамасы жер жарған дәл осы қанатқақты жоба жүзеге асқалы, көгілдір отын иісінен көшеде жүре алмай қалған көрінеді. Тұрғындар тіпті екі үйдің жарылып кеткенін де жертөлеге жиналған газдан көреді. Сөйтіп бәрі біледі ғой, мынадан өткен кезде қатты газ шығады. Біз өзімізде талай айттық. Бұрын ондай болмасын? Бұрын ондай жоқ отын. Тек иісі ғана кетті. Иісі өтшін қатты шығады иісі. Қазір мына жерде темекіше өтуге қорқасың. Тұрғындар жер астындағы газ құбырынан саңылау қалып, мына екі үй жермен жексен болды деді. Қайта құдай сақтап жапсарласып тұрған бір үйдің отбасы апат болған күні қонақта болып аман қалған. Ал көршісі 30% күйікпен 40 күн ауруханаға жатып шықты. Өткен аптада біздің тілшілер газ иісіне түн шыққан, кейін көгілдір отын кесірінен екі үйдің жарылып кеткенін айтқан тұрғындардың мұңын компания басшылығына жеткізгендін. Жауабы міне. Таразда түйткілдер болды. Себебі онда мердігер компания жұмыс істеген болатын. Бір адам зардап шеккен, білесіздер. Қазір аталмыш компания жәбір көрген адамға шығын орнын толтырып жатыр. Дегенмен, адам денсаулығының өтеуін қалай толтыруға болады? Күйік салған тыртықтың орны жазыла ма? Ал денедегі күйік емес, үш бірдей жақыны тірдей жанып кеткен алматылық Кенебаевтар отбасының ішіндегі күйік қалай жазылмақ? Апатты жағдайға соқтыруы мүмкін нысандар неге алдын ала тексерілмейді? Мәселен, Алматы облысына қарасты Жандосов ауылының тұрғындары есіктерінің алдындағы газ құбырының астынан еңкейіп кіреді. Жерге тым жақын орналастырылған құбырлардың кейбірі құлауға жақын. Газовый трубаға қойған темір бағаналардың бәрі құлап жатыр. Оның өзін қайтадан сүйеп қойдық, соның өзінде қайтадан бәрі құлайын деп тұр. Сүйеп-сүйеп қоямыз, бір күні құлап кетсе, онда білмейміз не болатын. Бұл үйлерге үлкен көлік кіре алмайды, соның кесірінен құрылыс материалдарын есіктерінің алдына түсіруге мәжбүр. Төтінші жағдай бола қалса, ол көліктерді үйдің жанына жетіп бара алмайды. Соның салдарынан таяуда бір үйдің моншасы түгі қалмай жанып кеткен. Тұрғындар өздері қаражат шығарып құбырды былай көтеріп сақ келген, бірақ газға жауапты мекеме әкесінің қолын сұрап тұр, дейді. Ақшасы 550 000 сұрады, жалғыз мен қостырайын деп барсам. 550 000 енді ол мындай тариф. Қаяқтан алғандарын білмеймін, баспанадан сұрап алдым ба, түсіріп алдым ба, оның үшін білмейміз. Ішінде көгілдір отыны бар мына екі құбыр екі бөлек мердігерге тиесілі. Бірі Радон жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болса, екіншісі Сигма компаниясының екен. Алғашқысы мәтелдесу мүмкін болмады, кейінгісі қомақты қаражат қажеттілігінің өз себебі бар деп жауап берді. 550 000 емес,
Ал қауіпсіздік шарасының дұрыс сақталмағандығынан бірақ күнде олынан немересі мен келінен айырып қалған Жанар Чаграева болса, жазықтылар жазасын алмаса, басқаларға сабақ болмайды деген пікірде. Ешқандай сабақ алған жоқ, потому что олар тура солай қалай істеді, тура солай істеп жүре берді. Біз газ құбырын жүргізуде кеткен қателіктен зардап шеккен бірдейкілі деректі алға тарттық. Солардың бірі бірақ күнде үш бірдей жақыннан айрылған Жанар айтқан апелляциялық сот шешімінде газға жауапты мекеменің дөрекі заң бұзушылықтарға жол берген жазылыпты. Тұтынушыларға газ жіберу кезінде Алматы газ желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы тарапынан бақылау болмағанда айтылады. Яғни айып тағыла отырып жаза жеңілдетілген. Бұл дегеніңіз басқалар бұл сорақы жағдайдан сабақ алмайды деген сөз. Адам шығынымен аяқталған жағдайға дәл осылай селсоқ қарайтын болсақ, қауіпсіздікті қаперімізге ілмейтініміздің бір себеп шыға келеді. Сондықтан Жандосов жұртының дабылына қазір құлақ түрген жөн. Ертең кеш боп қалмасын. Бүгінгі айтпағым осы. Әнуар. Рахмет, Рина. Құрмет көрмен әріптестерінің бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын арайын.